Кішкене ауыстырып алшы, арқырды алсақ, ауыстыр кішкене. Не істеп жатсың не Әсет? Хайп қой, братан, хайп. Не хайп бұл? Сосын түсіндірем, братан. Саукелек точно жоқ па екен? Басын істейін ба? Қайдағы саукелең? Нормально? Сәлем достар, сіздермен мен Әсет, бұл влогердің 5-ші шығарылымы достар. Бұл шығарылымда достар, біз елімізге танымал адамдар, яғни актер, актриса, әншілермен сұхбаттасамыз. Олай болса, бізбен бірге болыңыздар достар. Әсет, ешкім танымайсың ғой солардың, қалай сұхбаттасайын деп жатсың? Жон, мен танымаймын ғой, бірақ менің одногруппнигім бар емес па? Соның братаны бар. Енді маған да братан болып кеткен ғой. Сол тойлар организовать етеді. Ұйымдастырушы қандай концерт, той ше. Сода жұлдыздардың барлықтарының телефон номерлары бар, братан. Серьезно ма? Серьезно айтамын, Қайрек. Сен звондадың ба оған? Звонып айтып қойдым дайын тұр. Все, кеттік онда, давай. Мен де барайшы. Саған не жоқ бақыт? Қызық ма? Не осы сен не істейміз? Жүр ладно. Қамайды екен. Натуре бүкіл жұлдыздың номері бар ма? Бәрі бар деп отыр. Сонымен құрметті достар, дәл қазір мен осы Қазақстандағы барлық тойларды ұйымдастыратын, былайша айтқанда организатор, импресарио. Импресарио дейді не? Мен братан сөйтіп айтты ғой. Супер Марио шығар. Менің сүйікті братаным Кирилл братаннан көмек сұрап келіп отыр. Олай болса, бізбен бірге болыңыздар. Қазір шығам, өзім жасаймын, хорошо? Давай жақсы. Давай, айта бер. Қазақстандағы барлық артистерді танисыз ғой. Короче, не бар? Тоқта. Кәмшаттың телефоны жоқ. Жоқ, кәмшат болғанда мейлі жарайды. Жаңағы Дұғалованың нөмірі жоқ. Кетті ме? Кете берейін мен. Еттің қызық емес қой. Сұма сен бақыт. Ё-мой, сендер влог түсіріп жатсыңдар ма не? Иә, влог. Да, әкеш қолыңды, красавчик. Влог түсірейін деп жатсыңдар ма? Иә, Не ол влог? Кейін түсіндірем, жақсы нәрсе ғой. Кино түсірейін деп жатыр. Бәрі танымал артистер жүр. Кімдер бар жүр? Так, Мержан Төлебаев, Әсел Садвақасова жүр. Звондайын ба? Кәдімгідей алуға бола ма, братан? Бәрінен алуға бола ма? Әрине. Серьезно айтып жатсың ба, братан? Кирилл. Конечно, братан. Қазір звондайын. Братчика, қалайсың не? Не істеп жатсың? Съемкадасың ба? Қазір саған Әсет деген жігіт келеді. Камерамен. Иә. Интервью берсінші. Ей, интервью берсінші деме. Хорошо? Кім, братан, ол кім? Ержан, қасына Әсет сатып жатыр. Серьезно айтып жатсыз ба? Отвечаем. Брат, Кирилл, брат, не ғой? Номерін сізге бере салайын да. Звондайсыз ғой, тойын анауның. Иә, жазып алыңыз. 8, 7, Не болды? қосайшы. 708. Аха, 708, 295. Бағанағы маған звондап, братишка деген кім? Сен ба? Мен емес, братан. Кім? Кирилл ғой, организатор. Кириллға айтпой, көтінде айрам. Болсын ба? Сонымен достар, бізбен бірге дәл қазір патруль, ауылдастар және регистратор деген көптеген кинокартиналардың беделді актері және сценаристі Мержан Төлебаев. Қалайсыз жалпы? Жақсы, күшті брат. Сізге рахмет көп-көп, осындай бізге интервью бергеніңізге сізге көп-көп рахмет. Жалпы біз дәл қазір кино по понятиям дейтін кинокартинаға түсіп жатқан Мержан ағамыздың қасындамыз. Біз дәл қазір түсірілім алаңындамыз. Осы түсірілім алаңы туралы, кино по понятиям туралы не айтасыз? Сразу жарнамадан басайын, ладно? Мына бізге жасатқан грим, GD Studio деген бар. Медиколу бойында салон красоты. Мына үстіндегі киім, Евразия, торгодом Евразия, соның Мен Шоп Сказ деген бар. Мержан деген бауырым бар, содан алуан постоянно. Бізге тамақ әкелетін обедте ужин Жамплов Флагман деген солар. Бірақ ол менікі ғой, брат. Сол, брат. Иә? Реклама менде. Сізден бір кішігірім өтініш болып тұр еді. Біз қазір влогер деген түсіріп жатырмыз да, YouTube каналда Бай ТВ дейтін каналымыз бар. Соған влогер дейтін түсіріп жатырмыз. Соны кішкене жарнамалап бере аласыз ба? Ренжімесеңіз. Тегін ба? Жоқ, береміз ғой, берші бақыт. Самал Қарекет берші. Ба. Не, мынау чай пәйіңізға деген сияқты ғой.
Давай. Құрметті достар, YouTube каналында Бай ТВ влог деген көріңіздер. Братан, блогер. А? Блогер деп айтсаңшы, так. Берген ақша қарсайшы, ё-моё. Таксиге де жетпейді. 3,5 қой, 3,5. Менікі негізі $2000. Да? Влог жетеді саған. Жарайды, рахмет. Давай. Рахмет. Сонымен достар, біз кино по понятиям кинокартинасының түсірілім алаңындамыз. Біздің кезекті қонағымыз өзі КВНші, актер, сценарист және беделді тамада шоумен Жақан мырза. Жәке, мына жалпы осы кино по понятиям кинокартинасы туралы Көп нәрсе айтатын едім, бар ғой, просто уақыт жоқ бар ғой. Асығып батырмын, уақыт жоқ болып тұр. Мен интервью жақсы көремін, просто бос емеспін, бар ғой, бос уақытым жоқ. Давай бүйтейік. Сіз қашан бос боласыз? Қазір мен қарап жіберейін календарьны. Календарь, да? Вот міне. Так, вот бос. Міне, 22 апрель 2022 жыл. Аман ма? Кешкі сағат 7. 2022. Оған дейін бос емес, күнде той. Братан, мен сәл ертерек болмай ма? Кешкі сағат 5. 5 нормально ма? 5 сағат. Сол күні. 2022. 22 апрель. Болады. Онда ештеңке оған не істемеңізші, Да, алло. Аха. Той? Қашанға сізге? Апрельдің 22-сі? Апрельдің... все, 22-ші. Все. Құрметті достар, көрдіңіз ба, бұл кісінің мүлдем уақыты жоқ екен. Сол себепті біз влогты әрмен қарай жалғастырамыз. Сонымен достар, біздің влогымыз әрмен қарай жалғасады. Біздің келесі қонағымыз ең әдемі, ең сүйікті, еңдердің еңі Әсел Садуақасова ханым. Интервью алуға бола ма? Соны сұрап алайын деп едім. Да, с радостью, но я сейчас не могу. У меня горло болит, я ужасно извиняюсь. Ауырып қалдыңыз ба? Да, попозже, хорошо. Сейчас извиняюсь, я отвечу. Алло? Да. Да, я подъеду сейчас скоро. Угу, все, спасибо. Так что в следующий раз обязательно, но сегодня уже никак. Через месяц где-то, может, хорошо. Все, пока. Жақсы. Ештеңке айта алмайсың. Әсел Садуақасовамен сөйлестім сатып. Достар, влогердің 5-ші шығарылымы осымен аяқталды. Егер сіздерге қызық болатын болса, Бай ТВ каналына жазылып, влогерға лайк басыңыздар және төменде өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдырсаңыздар болады. Сіздермен бірге мен Әсел. Все, болды, мен кеттім. Бағана Кирилл звондаған, бір той бар дейді ғой. В смысле, братан? Болдық қой енді. Братан, бітіріп тастай салайын да, тұра тұрсайшы енді. Жүр онда, походу бітіре салайықшы да. Тұрсайшы, бітіріп тастайын. Сіздермен бірге болған Әсел, сау болыңыздар.